Павлодарда алдағы қысқы маусымға дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі кезде қар жинауға арналған 230 техника қар тазалауға дайын. Оның жай күйімен өңір басшысы Асайын Байханов танысты. Тілшеңгімесінде. Сап түзеп тұрған бұл техника шахар көшелерін тәулік бойы қардан тазалайды. Айта кетей, қала аумағы 400 шаршы шақырымды құрайды. Шахар 3 бөлікке бөлінген. Қыс бойы бірнеше мердігер компания бұл қызметті атқарады. Қала тұрғындарының қауіпсіз қозғаласын қамтамасыз ету үшін жолдарды және олардың жиектерін қардан тазалап отырады. Керек кезде қатты қар жауғанда, жаңағы көп қар жауғанда, қанша адам қосымша жұмылдыра аласыздар? Қосымша тағы да 100 адам жұмылдырамыз. Сосын, елу техника мына жалғаламыз. 10 погрузчикке дейін жалғалып, қыс кезінде сондай қызмет қарап тұрамыз. 300 жаңағы дана техникаға дейін, 400-450 адамға дейін жұмылдырамыз. Қыста жолдар мен тротуарларда көктайғақ болатыны мәлім. Ол үшін шағын көлемді техника сатып алынған екен. Бұған қоса шаң басатын 12 көлікпен толықты. Жыл сайын техника паркі жаңарып отырады. Содан кейін мына халықтың бір наразылығын тудыратын бір мәселе ол жаңағындай құрғақ кезінде шаңды жинау үшін шаңды көтеріп техникамен талай естіген шығарсыз. Естіміз. Ол деген енді жалпы қала тұрғындарының бір наразылық білдіретін бір тақырыптардың біреуі. Сонымен қалай күресіп жатырсыздар? Мен сіздерге сондай бір мақсат қойғам, сіздердің басшыларыңызға, Сүйіндік Хамитовичке. Біз қаланы толықтай жинағанда мына рет-ретімен, қадам-қадаммен жаңағындай пылесостарға көшуге, мына шаңды жұтатын сорғыш машиналарға. Қанша сорғыш машина бар бүгінгі? Бар, қазір бізде 12 сорғыш машинамыз бар. Екі мекемеде көбейді. Биылда алдық міне. Жақсы, дұрыс айтасыз, көп көмек түседі олар. Өңір басшысы бұл істі атқаратын жауапты ұйым өкіліне қар тазалау науқанын бұқараның шағым тудырмай сапалы әрі уақытында тазалауды тапсырды. Себебі шаһар тазалығы басты назарда. Әйгерім Тоқпанқызы, Евгений Олейник, Ертіс Ақпарат.